Менің есімім Перизат, жасым 27-де. Бұл компанияны мен естідім, өтірік айтпасам, күз айында естідім. Ол кезінде енді сетевой деген нәрсені өзім білем, бірақ особо сенбедім. Бальзам, Қазақстанды, қашаннан бері қазақстандық не шығарып жатыр деп. Бірақ подругам алып келді, осы жаққа жүр, көрсетемін деп. Сонымен келдім, сабаққа келіп, көріп, тыңдап, не қылдым. Сол кезде мен ауырдым, өте қатты ауырдым. Менің ауруым, сіздерге айта кетейін, 23 жасымда инсульт алғам. Инсульт алып, головной мышықта повреждение болған, ол жерде шел бар. Және де бүйрегім кішкентайынан 60%-ке жұмыс жасамайды. Тек 40% қана бүйрек, бір бүйрек қана жұмыс істеп отырады менде. Одан кейінгі ауруым, иммунитетім өте төмен болатын, дәрі қабылдамайтын, ешқандай дәрі қабылдамайтын, салса да, укол салып, дәрі беріп жатса да, шығарып тастайтын. Ауырсам, жазылмайтынмын. Өте қатты ауыр, бірақ тұратынмын. Бұл бальзамды енді сол ауырғаннан кейін подругам ішіп көр, результат болмаса маған келесін деп айтты. Мен жарайды енді көрейін деп сонша мақтап реклама жасадыңдар деп алып көрдім. Басындағы бірінші айдағы результат өте керемет болды. Мен өзіме ұнады. Нелердің барлығы шыға бастады, организм өзі шығарады екен сыртқа бұның барлығын. Бальзам сөйтіп, ол кезінде мән берген жоқпын. Мен жарты жыл сайын жүрегіме байланысты, организмге байланысты, мен жарты жыл сайын обследование өтем врачтардан. Өзім жеке врачым бар. Соған барған кезімде уже екінші несін ішіп жатырмын. Екінші курсын ішіп жатқан кезім сол уақыт болатын. Сол кезінде барған кезімде өтірік айтпаймын, врачым өзі таңғалды. Жүректің соғысы, жүректегі шум бәрі тоқтаған, бұрынғыдағыдай қатты не қылмайды. Результат диафрагма несі бір қалыпты, жүректің соғысы, бастағы шел 1,2 мм болатын менде. Мышықтағы, костный мозгта дейді. Сол қазіргі таңда 0,9 мм жабылып жатыр өзінен. Бүйрегім 5 сантиметрге төмен етін. Сол жақ бүйрегім 5 сантиметрге төмен, дәретім кішкентайынан дұрыс болмайтын, қиналатын, өте қатты қиналатын. Ол қазіргі таңда жақсы десем болады, өте жақсы даже. Мен бұндай результатты даже больницада